Ел ішіндегі маңызды жаңалықтардан бастайық. Жезқазған қаласының шенеуніктері 10 жыл уақыт бойы құлағалы тұрған үйдің тұрғындарын көшіре алмай әлек болуда. Женістің 30 жылдығы көшесіндегі 11-ші үйдің тұруға жарамсыздығы туралы шешім 2010 жылы шыққан. Құжат бойынша осы үйдің 4-ші, 5-ші подъездіндегі тұрғындардың бәрі көшірілуі керек болған. Шешім шыққан бойда апатты үйдің кейбір тұрғындары қоныс аударғанымен басым көпшілігі әлі де тұрып жатыр. Ал қалған халықты көшіруге жергілікті биліктің қауқары жетпей отыр. 8 подъезден тұратын 5 қабатты үйдің апатты жағдайда тұрғанына 10 жылдан асып кеткен. Осы уақыт аралығында тұрғындар үйдің жағдайын айтып құзырлы мекемелердің табалдырығын тоздырған. Бірақ қанша өтініш айтылғанымен мәселенің мән-жайын сұрап ешкім келмепті. Бұл үйдің нағыз апатты аймағында тұратын Айнұр Саринованың айтуынша, қазіргі таңда үйдің қабырғаларында ірі жарықшақтар пайда болған. Бөлме арасындағы есіктері тіптен жабылудан қалыпты. Жаңбырлы күні үйдің ішін түгелдей су алып кетеді, дейді ашынған тұрғын. Мынау үйдің төбесі осы, міне менің үш балам бар, кішкентай балаларыммен түн ішінде, мысалы жел болған ба, күнде балаларым міне шошып оянады түнде, мен қайда барам, мұны көріңіздерші, екі жақта міне қисайып тұр, баратын жерім жоқ, уже ана қабырғаның бәрі анандай. Тұрғындардың айтуынша, бұл үйде тұратын отбасылардың көбі әлеуметтік аз қамтылғандар мен толық емес жанұялар. Өз күндерін әрең көріп отырған халықтың көшуге жағдайлары қайдан жетсін, дейді. Осыдан бірнеше жыл бұрын жергілікті билік қауіпті деген подъездің тұрғындарын көшіріпті. Ал қалған халыққа жаңа үй беруге әкімшіліктің қарсы жетпейді екен. Ол үшін жалпы есеппен алғанда кем дегенде 1 миллиард көлемінде қаржы керек, дейді әкімшілік тарапы. Айта кетейік, Жезқазған қаласында құлау қаупінде тұрған бұл үй жалғыз емес. Жалпы қала бойынша 28 көп қабатты тұрғын үй апатты жағдайда тұр. Жанайдар Майкен, Жасұлан Мақұлбеков, Ерік Құмпейісов, бірінші Қарағанды телеарнасы.